Оқу жылының алғашқы айы аяқталуға аз қалды. Облыс аудандарында әзірге қаштан оқуда іркіліс жоқ. Шыңғырлау ауданындағы 13 мектеп қалыпты жағдайда жұмыс істеуде. Ал қаштан оқитын оқушылар компьютерлік техникамен толық қамтылған. Дене қызуын өлшеу, ғимаратты зарарсыздандыру, бетперде тағу, осы және өзге де қауіпсіздік шаралары алма-ғайып кезеңде бастауыш сынып оқушыларының іркіліссіз білім алу үшін қолға алынды. Ұстаздар оқушыларға сапалы білім берумен қатар санитарлық талаптардың қатаң сақталуына да баса мән беруде. Биылғы жаңа оқу жылын мектеп есігін айқара ашып, дәстүрлі түрде бастағаныма өте қуаныштымын. Сонымен қайтар айта кететін болсам, сабаққа келерде біз санитарлық ережелерді қатаң сақтанамыз, және де сабаққа кірер кезде біздің дене қызуымыз өлшенетін болады, және де ережелерге сай біз маска тағып жүреміз. Мектеп дәліздерінде, және де сабаққа кірерде біз үнемі антисептик қолданамыз, сонымен барша шараларды орындаймыз. Шыңғырлау аудандағы 16 мектептің 13-і оқушы саны аз, шағын жинақты мектептер. Сондықтан білім беру нысандары қалыпты жағдайда жұмыс істеуде. Ал үш білім ордасында сабақ қашықтан өтуде. Оқу процесі онлайн мектеп платформасы арқылы жүргізілуде. Сондай-ақ ата-аналардың өтініші негізінде жергілікті әкімдіктің жедел штаб мүшелерінің шешіміне сәйкес 5-ші, 9-ші, 11-ші сынып оқушылары штаттық режимге көшірілді. Жалпы мектепте 81 оқушы білім алуда. Оқу процесін біз 2 ауысымда қойып отырмыз. Бірінші ауысымда 5 класс, екінші ауысымда 6 класс. Әр ауысымға өзінің сабақ кестесі бар, қоңырау кестесі бар. Әр қоңырауда 2 класстан шығып, ара қашықтық сақтап, демалып қайтады. Қоңырау кезінде жалпы мектепті немесе сыныпты бактерицидті лампамен өңдеу үшін сол қолданылады. Оқушылардың жеке бас қауіпсіздігін сақтау мақсатында барлық білім беру ұйымдары ішкі әжетханалармен қамтылып, мектептерге толықтай бейне бақылау камералары орнатылды. Ал аудан орталығында орналасқан Шыңғырлау жалпы орта білім беретін мектебінде барлығы 468 оқушы бар. Оның 196-сы штаттық режимде оқуда. 4 кіру есігі бойынша 18 бастауыш сынып білім алуда. Балалардың саны 196 оқушы. Сыныптарда арнайы маскалар, қолғаптар мен антисептиктар мен қамтамасыз етілді. Әр түрлі сыныптар үшін әр түрлі сабақ, уақыты және қоңырау кестесі құрылды. Сыныптағы оқу үстелдерінде әр білім алушыға жеке парта мен орындық белгіленді. Ал 6-ші, 7-ші, 8-ші, 10-ші сыныптар білімлендіктің онлайн мектеп платформасы арқылы қашықтан оқытуда. Қазіргі таңда қашықтан оқыту жағдайында 13 сынып комплекті оқып жатыр, ондағы оқушы саны 174. Аудан орталығындағы Шыңғырлау және Қылышев мектептерінің ішкі сыртқы бейне бақылау камералары жергілікті полиция бөлімінің тікелей жедел басқару орталығына қосылды. Бұл білім беру ұйымдарында құқық бұзушылықтың алдын алуға көмектеседі, дейді мамандар. Гүлсара Марат, Мұрат Саркенжиев, Ерасыл Саламатов, Ақжайық телеарнасы.